Сәлематсыздар ма? Қайырлы күн. Мен Алматы облысы Панфилов ауданы Жаркент жоғары гуманитарлық техникалық колледжінің мектепке дейінгі тәрбие және оқыту мамандығының мектепке дейінгі педагогика пәнінің оқытушысы Маулей Гүлғайым Маулейқызы. Бүгінгі сабағымның тақырыбы ойын мектеп жасына дейінгі баланың негізгі іс-әрекеті деп аталады. Сабақтың мақсаты ойын іс-әрекеттің негізгі түрі, ойын әрекеті туралы жалпы мағлұмат беру. Open кейстағы ұғымдарды түсіну, талдау, ойынның ерекшеліктері мен құрылымдық элементтеріне сипаттама беру. Ойын классификациясын меңгеру. Ойын түрлерін салыстыру, ойнатылу тәсілдерін көрсету. Сабағымның бүгінгі бағалау критерийлері. Ойын әрекеті туралы негізгі білім қалыптасады. Мәтіндегі негізгі және қосымша ақпаратты ажыраталады. Негізгі ұғымдарға талдау жасайды. Ойынның түрлерін, құрылымдық ерекшеліктерін меңгереді. Бүгінгі мектеп жасына дейінгі баланың негізгі әрекеті ойын тақырыбындағы сабағымның бірінші трек бөлімі сындарлы сұрақтар әдісі арқылы жаңа тақырыпты ашу. Төменде студенттерге бірнеше сұрақтар қойылады. Осы сұрақтар қойыла отырып, бүгінгі сабағымның тақырыбын ашамын. Бала өмірінде ойынның алатын орны қандай деп ойлайсыздар? Ойындардың заманға қарай түрленуі балаларға қалай әсер етеді? Баланың танымдық аспектісін дамытуға ойынның әсері не арқылы көрініс табады? Мінекей, осы сындарлы сұрақтарды қоя отырып, бүгінгі сабағымның тақырыбын ашамын. Сабағымның екінші трек бөлімі Storytelling әдісі арқылы жаңа ақпаратпен жұмыс. Критерийлері. Мәтінде берілген ақпаратты жүйелейді, жеткізеді, негізгі ақпаратты анықтайды, талдайды. Ойын мектеп жасына дейінгі баланың негізгі іс-әрекеті тақырыбына қатысты төменде бірнеше мәтін көрсетілген. Ойын іс-әрекеттің негізгі түрі, ойын ерекшеліктері, ойынның құрылымдық элементтері, ойын танымдық дамыту құралдары. Осы мәтіндерге қатысты гиперсілтеме беріледі. Студенттер бүгінгі жаңа тақырыпқа қатысты негізгі ақпаратты осы сілтемеге кіре отырып толық таныса алады. Ойын мектеп жасына дейінгі баланың негізгі әрекеті туралы, ойынның бала өміріндегі маңызы, ойынды зерттеген педагогтар, психологтар, ғалымдардың зерттеу жұмыстарымен, ойынның түрлерімен, ойынның негізгі құрылымдық элементтерімен, және баланың өмірінде ойынның алатын орны, ойынның ерекшеліктері, ойынның баланың танымдық процестеріне даму ықпалы, осы туралы міне осы гипер сілтеме арқылы кіріп, толық таныса алады. Бүгінгі жаңа тақырыппен танысқаннан кейін кері байланыс жасаймын. Кері байланыс ноу-хау әдісі арқылы бүгінгі мектеп жасына дейінгі баланың негізгі іс-әрекеті ойын туралы алған жаңа ақпараттарды WordWall қосымшасы арқылы кездейсоқ сұрақтар әдісімен кері байланыс жасаймын.
Мұнда ойын әрекетіне қатысты негізгі ұғымдар, ойынның түрлері, ойынның құрылымдық элементтеріне қатысты сұрақтар қойылған. Сұрақтар балдық жүйемен есептелінеді. Яғни әр сұраққа жауап берген студенттің балы есептелініп, бағалау жүргізіледі. Студенттер әр сұраққа жауап бере отырып, алған жаңа ақпараттарына кері байланыс жасайды. Келесі сабағымның бөлімі, яғни 3-ші трек, ойын әрекетіндегі лайфхак стратегиялық сессиясы. Бұл бөлімде ойындарға арналған кейс-багаждар көрсетілген, яғни 4 бағыттан тұрады. Бірінші бағыт танымдық ойындар, екінші бағыт тұрмыстық ойындар, үшінші бағыт дамытушы ойындар, төртінші бағыт әмбебап ойындар. Әр бағытқа танымдық ойындарға қатысты сілтемелер берілген. Осы сілтемелерге кіру арқылы студенттеріміз ойынның барысымен, құрылымдық ерекшелігімен танысады. Қазір көріп танысқан ойынның түрі танымдық ойындар. Осылай әр ойынның түрлерінде төменде астында сілтеме берілген. Сілтемеге кіре отырып, ойын түрлерімен танысады. Ойынымның сабағымның қорытынды бөлімі рефлексиясы мен ойынның режиссермін деп аталады. Бұл бөлімде бүгінгі тақырып мектеп жасына дейінгі баланың негізгі іс-әрекеті тақырыбындағы алған негізгі ақпараттарымен студенттер Zoom платформасындағы хабарлама тақтасына кері байланыс жазбаларын қалдырады. Яғни, мен үшін құнды ақпарат, мен үшін қызықты ақпарат, мен үшін қажетті ақпарат деген негізгі сұрақтарды ала отырып, платформаға өз жазбаларын қалдырады. Яғни, бүгінгі жаңа тақырыптан алған ой пікірлерін
алған білімдерін жазбаға қалдырады. Менің бүгінгі ойын мектеп жасына дейінгі баланың негізгі іс-әрекеті тақырыбындағы сабағым осымен аяқталды. Назарларыңызға рахмет.